Ал біздің оформлениеміз дайын. Мінекей. Дастархан бәрі дайын. Қазір мына жаққа тортпен наггетсы, chicken салынады. Сонымен болды. Бала шаға рахат болды, кеңейіп қалды, ойлап қояды. Шифонерді алып кетіңіздерші деп. Айша, ана жерге қой. Ертең өздерің зерттеп тауып аласыңдар деген. Аха. А, мына жақта. Мынау үшін жаңағы отыратын креслосы екен. Мына қасында орамалы. Мынау комбинезоны. Мынау шапкасы, носки, колготкилары. Екі жыл киім алмайтын. Мынау енді жазға дейін әлі пока уақыт бар ғой деп, мынау аяқ киімі. Айтпа. Әдемі. Так, мынау костюмчиктері. Ал жаңағы паркке барады. Қандай келіндер бар деген? Міне, костюмчиктері. Мынау да костюмчик, двойка. Мынау да костюмчигі. Мынау да двойкасы. Вязаный. Мынау тойға баратын ғой жаңағы әке шешесімен. Тойға бара ма, сізге тастап кете ма? Қалай білемін? Тастап кетеді ау. Айта берейік та енді. Мынау да двойкасы, вязаный. Мынау да двойкасы. Мынау жаңағы шешесі бар, жүгіреді ғой стадионға. Қайтып жолдан. Мен үйде де бар. Мынау да Анжеликасы. Мынау да, мынау жеке шалбары. Мынау двойкасы. Мынау жеке. Балаға киім әкең. Құдағиыма. Қай не үшін келдің сен, мен Киш отыр деген, киш отыр. Күшті, ал шапалақ. Әдем. Шапалақ. Еще бай тұрсын. Орамалы. Құтты болсын. Игілік еткен. Қазір осының бәрі қазақша. Ал, құдағи. Енді мінекей, велосипедті. Бесігін әкеп қойған. Ой, несін, Коляскасын коляскасын әкеп әкеп қойған. қойғанбыз. Әдемі коляскасы бар. Велосипедінікі, құдағи. Бір кісіге бересіз. Қызға бермедің, Айгүл қызға. Айгүл, кел. Берген құдағиға беріп. Жұғысты болсын деп жатырмын ғой. Бердім ғой, Келесі бердім кезек ғой. сол кісінікі болсын. А, болды, болды. Ол, ол. Мынау енді Шаконың киті. Үстіне. Киіп, үстіне тоссын. Ал қыздар, шапалақ, шапалақ. Ерік болды. Басқа басқа енді береді ғой. Мынау енді Аяламыз әнеуін әкеп қойғам негізі. Айна, ашылған жоқ несі. Мама, қайда деп айтамын, Аякон. Ол өзінің ойыншығын уже рәсімдеп жатыр. Аяла. Айлан шақырсын. Мінекей. Аяла, мынаны қара. Мынаны қара, саған жемпір. Новый год. Мынау енді Жаным. құдағи. Мынау Мынаны дастархан. саған салпақ. Мынау, құдағи, дастархан. Ар жағыңызда анау фрукты. Ой, рахмет. Ал, әкел, күшті екен, ал. Кел. Рахмет. Мынау. Құдаң даладан жемшек. Көрді барлығы. Ал, сөйлесек. Көптен күткен балапаным, алтыным деп бір сені еркелеткен, арманысың ата әжемнің сағына көптен күткен. Еліңді сүй, жеріңді сүй, қадірле ата.